Қазақстандық ұшқыштар халықаралық армия ойындарында алтын медаль жеңіп алды. Ұшқыш майор Дмитрий Коробкин мен Манас Дәулетбаев Су-25 ұшағымен Рязань қаласының көгінде жасындай жарқырады. Олар әскер физикалық дайындық пен пилоттық техниканы және нысанаға дәл соққы жасаумен жоғары аэроботаниканы кәсіби шеберлікпен сәтті орындап шықты. Сөйтіп, армия 2019 додасында қазақстандық экипаждар жойғыш авиация және жауынгерлік тікұшақтар аталымы бойынша үздік өнер көрсетті. Жалпы командалық есепте Қазақстан үшінші орын алды. Ал бірінші орында ресейлік команда, екінші орында қытайлық ұшқыштар иеленді. Бүгін жеңімпаздар елге орал. Жеке құрамның барлық қызметкерлері оларды Шымкент әуежайынан салтанатты жағдайда күтіп алды. Қатысушылар ол жерде Ресей мемлекетінен, Беларусия республикасынан және Қытай халықтық республикасынан да жарысқандар бізбен болды. Бірақ біз өз біліктілігіміздің арқасында озып алға шығып, өзіміздің жаттықтырушыларымыз осы күнге дейінгі дайындаған барлық білгенімізді, қолымыздан келетінімізді істеп, өз жұмысымызды атқардық.